сағзам деген не дейді? Сағзам деген сахарозаменитель. Ана қанттың орнына тәтті. Бүйтіп жазған, ұны жоққа мәзсіздер, ата бабамыз ұнға зар болған, нанға зар болған деп та. Енді барлық нәрсе уақытысымен ғой, біз енді ол уақытта өмір сүріп жатқан жоқпыз ғой. Как раз таки біздің қазақтар бұрын ұнды почти жемеген ғой, қамыр жемеген ғой, ет қайнатып жеген. Біз ғой ол қамырды қазір жейтін да. Қазір енді біз неге дұрыс тамақтануымыз керек? Себебі қазір сахарный диабет көп, давление көп, неше түрлі аурулар бар. Содан кейін ғой біздің жаңағы ұнды ауыстыруымыз керек, қантты ауыстыруымыз керек. Денсаулыққа пайдасы бар нәрсе жейік деп жатқанымыз сол. Ал сағзам деген ол сол қантты ауыстыратын тәтті нәрсе. Ол мына қандағы қанттың құрамын көбейтпейді, қантты көтермейді. Бізде мысалы семьяда 9 баламыз да, 4 қыз, 5 бала. 2 ағам қайтыс болып кетті. Екеуі де инсульттан кетті. Менің ағаларымның қалған 3 ағамда да давление бар. 3 әпкемде де давление бар. Қантты азайтып жатырмын, ұнды азайтып жатырмын. Ол бұрынғы кезбен қазіргі кезді салыстыруға болмайды. Бұрынғы кезде барлық нәрсе табиғи етін болды. Ал қазір табиғи нәрсе бар ма? Қазір табиғи нәрсе өте аз ғой. Сондықтан да денсаулық өзіміздің қолымызда. Тамақты жөндесек, денсаулығымыз да мықты болады.